Абай облысындағы орман өртін сөндіру жұмыстары жайында жедел ақпаратты облыс әкімі Нұрлан Ұранхаев баяндады. Оның айтуынша тікұшақтар өрт аумағын аэровизуалды тексеруді жалғастыруда. Өрт басталғалы әуеден 4000 тоннадан астам су шашылған. Табиғи апат орнында төтенше жағдайлар министрінің байланыс торабы мен жылжымалы басқару пункті жұмыс істеп тұр. Аймақ басшысы өрт сөндіру жұмыстары күн түн демей жүргізіліп жатқанын айтады. Сегодня мы работаем в двух направлениях. Это одно. Бүгін біз екі бағытта жұмыс істеп жатырмыз. Бірі Жирновка шүлбі, екіншісі Қаштақ ауылының аумағында. Онда жеке құрамның 200 құтқарушысы, 30 техника және 3 тікұшақ жұмылдырылған. Ал Жирновка шүлбіде 300 өрт сөндіруші, 40 техника және 9 тікұшақ жұмыс істеп жатыр. Соңғы күндері өрт аумағы азайғанын атап өту керек. Өрт сөндіру жұмыстары ұдайы бақылауда.